Наурыз күн мен түннің теңелген күні, яғни бір тәуліктегі күн мен түннің ұзақтығы бірдей болған күні тойланады. Көктемі күні 9 наурыз айының 21-нен 22-сіне қараған түні болады. Осы уақыттан бастап күн мен күн ұзарады, түн қысқарады. Наурыз жыл басы. Парсы тілінде нау жаңа, руз күн деген ұғымда білген тілектестіктің, адамгершіліктің белгісі. Әрі тойдың жарасты салтының бірі ретінде айтылған. Шешек наурыз айында шығатын жапырақты түрлі гүлді, қауашақты әсем өсімді, оны үйде де өсіреді. Оның майының емдік қасиеті бар. Ол Қазақстанның таулы аймақтарында өседі. Ол наурыз шешек қызыл кітапқа енген өсімдіктердің қатарына кіреді. Наурызнамада қыз-жігіттер жиналып ұйқы-ашар әзірлейді. Ол ет, уыз сияқты дәмді тағамдардан жасалады. Қыздар өздерін ұнатқан жігіттеріне ұйқы-ашардан дәм таттыратын болды. Бұл күні қарттарды да естен шығармаймыз. Оларға арнап жылы жұмсақ тағамдар бел көтерер деп аталатын дәм дайындалып таратылады. Жігіттер қыз-келіншектерге сақина, сырға, айна, тарақ сияқты сыйлықтар береді. Оны серт еткізер деп атайды. Бұл дәстүрде сыйлықтар айна, тәттік пен жастықтың белгісі, тарақ әдемілік пен сұлулықтың белгісі.
Наурыз айында мал төлдей бастайды. Ол наурыз төлі деп аталады. Төл басы ретінде бағаланып, мал жайға қазақ баласы оны ерекше күтіп бағады. Төл басы сатылмайды, ешкімге сыйлыққа берілмейді. Наурыз айында жұмыртқа қиықша қарбақ қарты өсейді. Оны халық науша деп атайды. Қызыр түні жаңа жыл табалдырықта аттап, үйге енгенде жалғыз шала сәуле болмас деп, төрге қос шырақ жағылып қойылады. Жаңа жыл мұнтаздың таза үйге кірсе, ол үй ауру сырқаудан, пәле жаладан аман болады деген сеніммен. Наурызға шейін үй ішіндегі жиһаз мүліктің шаңы қағылып, жуылып тазартылады. Береке басынан басталады демекші. Жыл бойына ақ мол, дән тасқын, жауын шашын көп болсын деп, қызыр түні қойманы тағамға, бидай, тары, арпа, сұлы, жүгері, тағы басқа. Ыдыс атаулыны аққа, сүт, айран, шұбат, шалап, уыз, тағы басқа. Және кәусар бұлақ суына толтырады. Ау, аман ба адамдар, айналайын балалар, жеті түпкі дәм салып, наурыз көжек пісірдім. Тайға қазан түсірдім, дәм татыңдар келіңдер, дәм татыңдар келіңдер. Наурызда бір тау кесіліп, ондауын деген, жер самат барып аға жегейіп, әнжу дұрсатасын жүз кетті. Наурызда игі істердің бірі табиғатты тазарту. Жер ақмардан бұлақты тазартып кезін. Дұрыс айтасың, алтынай кеттік.